Құрметті ұстаз, бүгін мен сізді Educa Play платформасымен таныстырам. Бұл платформа тапсырмаларды ойын түрінде құрауға арналған жасанды интеллект. Платформаға кіру үшін іздеу жолағына Educa Play деп жазып, шыққан бірінші сілтемемен кіріп, сайтымызға өтеміз. Платформамызға кіргеннен кейін міндетті түрде тіркелуіміз қажет. Сондықтан үстіндегі логин батырмасын басып, Google арқылы немесе почтамыз арқылы тіркелеміз. Платформаға кіргеннен кейін New Game батырмасын басып, берілген ойындардың тізімінен біреуін таңдаймыз. Мысалға біз Yes or No ойынын таңдаймыз. Ашылған тереземізде біз өзімізге керекті тақырыпты жазамыз. Ойын қандай тақырыпта болу керек? Мысалға біз жасанды интеллект тақырыбында ойын құрастырамыз. Жазғаннан кейін Generate батырмасын басып, жасанды интеллект бізге осындай сұрақтарды құрастырып береді. Сол сұрақтардың ішінен оқып шығып, өздеріңізге керек еместерін өшіріп тастансаңыздар болады, немесе өзгеріс енгізсеңіздер болады. Жоғарыда көріп тұрғандарыңыздай Options батырмасын басып, осының ішінде түрлі параметрларын өзгертіп, ойынымызға өзгерістер енгізсек болады. Information бөлімінде ештеңені өзгертпейміз. Келесі бізде Preview бөлімшесі. Preview бөлімшесіне кіргенде өзіміз құрастырған ойынды ойнап көрсек болады. Мысалы, ойын басталады. Ойын басталғаннан кейін «я» немесе «жоқ» деп жауап бере аламыз. Дұрыс жауап берген жағдайда бізде жасыл, дұрыс емес жауап берген жағдайда қызыл жанады. Ойынды ойнап болғаннан кейін біздің нәтижеміз шығады тақтаға. Содан кейін, көргеннен кейін біз оны оқушыларға жариялау үшін Publish батырмасын басамыз. Біз бұл ойынды жариялағаннан кейін See Activity батырмасын басып, ойынымызға қанша адам тіркелді, қанша адам ойнады және олардың нәтижесін көрсек болады. Жаңағы құрастырған ойынымызбен бөлісу үшін My Games бөлімшесіне кіріп, ойынымызды таңдап, сол ойынымызды бөлсек болады. Оны екі жолмен жасауға болады. Біреуі QR, екіншісі сілтеме арқылы. Қорытындылай келе, Educa Play әрбір пән мұғаліміне сабақ тақырыбын ойын ретінде түсіндіруге арналған таптырмас бағдарламалардың бірі.